Спорт жаңалықтары келесі топтамада. Футболдан ел біріншілігінің кезекті тур ойындары болып өтті. Астана командасы өз алаңында қостанайлық тобылды қабылдады. Төреші ысқырығы естілісімен алаң елер басымдылықты қолдарын алды. Биылғы маусымда тек бас жүлдеге таласып жатқан елордалық команда қонақтар қорғанысын екінші кезеңде ғана бұзалды. 11 метрлік айып тобын сәтті орындаған Дамир Каяшевич командасын алға шығарды. Қалған уақытта екі команда қанша шабуылдағанмен есеп өзгерген жоқ. 1-0 есебімен жеңіске жеткен Астана 14 ұпаймен турнир кестесінде көш бастады. Ал қостанайлық ұжым 10-шы орынға түсіп қалды. Бүгін шорт-тректен Алау мұз айдынында жасөспірімдер арасында Астана қаласының ашық біріншілігі өз жалауын көтерді. Екі күнге созылатын жарыста еліміздің 4 аймағынан келген 130-ға жуық жасөспірім бақ сынайтын болады. 2011 жылы елімізде табысты өткен 7-ші қысқы Азия ойындарынан кейін қарқынды дамый бастаған спорт түріне соңғы жылдары жас жеткіншектердің қызығушылығы артып келеді. Естеріңізге сала кетейік, ересек шорт-трекшілеріміз биыл Сочиде өткен Олимпиада ойындарында эстафета бәсекесі бойынша 5-ші орын алып, ел тарихындағы аталмыш спорт түрінен ең үздік нәтиже көрсеткен болатын. Занимаюсь шорт-треком уже 4-й год. Шорт-трекпен айналысып келе жатқаныма 4 жыл болды. Осында жарысқа қатысу үшін келіп отырмын. Өзім мен жасты достарыма айтарым, осы спорт түрімен шұғылданыңыздар. Оның адам денсаулығына тигізер пайдасы зор. Кеншілер қаласында аралас жекпе-жектен ел біріншілігі өз мәресіне жетті. 10-ға жуық кәсіби клубтың басын қосқан байрақты бәсеке 2 күн бойы жанкүйерлердің делебесін қоздырды. Жыл басынан бері еліміздің түкпір-түкпірінде аралас жекпе-жектен іріктеу кезеңдері өткізілген болатын. Сол кезеңнен сайдың тасында іріктелген спортшылар осы біріншілікке жолдама алды. Бүгінгі бәсекеде 6 салмақ дәрежесі бойынша сайыс жеңімпаздары анықталып, бағалы жүлделермен марапатталды. Енді жарыс жеңімпаздары халықаралық ареналарда ел намысын қорғайтын болады. Аралас жекпе-жек елімізде өткен жылығына ресми спорт түрі болып танылғанына қарамастан, халықтың қызығушылығы күн санап артып келеді.